Бүгінгі дәрістің тақырыбы биологиялық материалдан экстракция және сорбция әдістерімен оқшауланатын заттар туралы. Анықтау кезеңдері. Анықтау кезеңдерінде негізгі төрт кезеңіне бөлінеді. Бірінші кезеңде концентрлік қышқылмен өңдеу. Екінші кезеңде сумен өңдеу. Үшінші кезеңде ультракүлгін аймақты зерттеу, төртінші кезең драгендорф реактивімен өңдеу болып табылады. 1А, бұнда 1А берілген амфетамин стандарты, 2А кадеин стандарты, 1 зерттелетін үлгідегі амфетамин, 2 зерттелетін үлгідегі кадеин. Бұл жұқа қабаты хроматография әдісіне зерттеу болып табылады. Міне 1А және 2А. 2А-да кодеин стандарттар көрсетілген, не онда арнайы дақтардың пайда болуы. 2 зерттелетін үлгідегі кодеин сіне, зерттелетін үлгідегі кодеин негізгі аймақ қалышалықта жеткізіп тұр, және зерттелетін үлгідегі амфетамин. 1. Міне бұл зерттелетін үлгідегі амфетамин. Міне жалпы мысалдар келтірілген. Қаншалықты жайылу деңгейлері. Хроматографиялық әдістердің ішінде жұқа қабатты хроматография әдісі өзінің қол жетімділігіне, орындалудың қарапайымдылығына, жоғарғы эффективтілігіне, сезімталдылығына, экспрестілігіне және жеткілікті арнайылығына байланысты кең таралған әдістердің бірі болып табылады. Ал ион алмасу хроматографиясы бұл нәтижесінде ионогенді топтардың диссоциациясын шақыратын, сорбенттің фиксацияланған иондарының бөлінетін иондармен ион алмасу қасиеттеріне негіздеген сұйықтық хроматография болып табылады. Катиондарды бөлу үшін катионидтер қолданылады. Бұнда элемент қышқыл ерітіндісі болып табылады. Аниондарды бөлу үшін анионидтер қолданылады. Элемент сілті ерітіндісі болып табылады. Иондардың бөлінуін элементтің pH-ның оптимал белгілерін таңдау арқылы реттейді. Элемент pH-ын ескеріп бөлінетін қоспаның компоненттерінің иондалу дәрежесін күрт өзгертуге және бөлінудің керекті селективтігіне қол жеткізу үшін ұсталу уақытын өзгертуге болады. Бұл элемент pH-ын ескеруге қандай ортасына байланысты. Бұнда бөлінетін қоспаның иондалу дәрежесін күрт өзгерте ала ма, жоқ бөлінудің керекті селективтігіне қол жеткізу, яғни қандай уақыт өзгертуге болатындығы. Детекторлеуді сұйықтық хроматографияда қолданатын кез келген детектормен жүргізіледі. Иондық қосылыстарға кондуктометрлі детектор, амбиоват детектор болып саналынады. Жоғарғы эффективті иондық хроматография бұл аурулар мен улануларды диагностикалау үшін қолданылады. Ол үшін биологиялық сұйықтықтар керек. Мысалға қан плазмасы, зәр, лимфа, нуклеотидтер қоспасы, нуклеозидтер, пуриндік және пиримидтік негіздер мен метаболиттер зерттелінеді. Препаративті мақсатта жеке алкалоидтарды, антибиотиктерді, ферменттерді бөліп алуда қолданылады. Және тағы басқа бөліп алуда қолданылады. Бұл жоғары эффективті иондық хроматографиядағы, яғни уланудың біз диагностикасын табу үшін қолданылатын әдіс болып табылады. Жағатып кеткенде қанның плазмасымен, зәр, лимфа, әртүрлі қоспалар, мысалға пиримидиндік негіздер мен метаболиттер зерттелу кезінде қолданылады. Бұл яғни препаративті мақсатта жеке алкалоид топтарын, антибиотиктерді, ферменттерді осы бөліп алу кезінде қолданатын жоғарғы эффективті иондық хроматография болып табылады. Ионитті молекулаларды ион алмасуға бейім каркас немесе матрицадан тұрады деп елестетуге болады. Ионит бейтарап, себебі теріс және оң зарядталған матрица. Қарама қарсы зарядталған иондармен бейтараптанады. Матрица мұнда матрицаға зарядты белгілі топтың атомдары береді. Оларға мысалға қышқылдық немесе негіздік қасиеттер бар молекула қалдықтарын жатқызамыз. Мысал ретінде күкірттоксид немесе азот. Күкірттоксидтің анионы мен азоттың катионы қарастыруға болады.
матрица зарядын бейтараптайтын иондар, сол иондар қарма-қарсы болсақ аталдырылады. Қарама-қарсы иондардың матрица жанындағы белгілі бір қозғалысты болғандықтан ион алмасу процесі жүреді. Егер қарама-қарсы иондар бар ионитті, бой иондар бар ерітінді деген салатын болсақ, онда а иондар ионитті тастап ерітіндіге көшеді. Ал бой иондары ерітіндіден эквивалентті мөлшерде ионитке өтеді. Бұл яғни иондары ионитті тастап иондары ерітіндіден эквивалентті мөлшерде ионитке өтетін қасиеттеріне байланысты атауымызға болады. Бұл үлгідегі ион алмасу қарама-қарсы иондардың ионит пен ерітінді арасында статистикалық таралуына негізделгенін көрсетеді. Мұнда көрсетілген катионды алмасу, мысалы, катиондар, сутегі катиондар мен хлор аниондарындағы натрий мен хлор және анионды алмасуда, OH гидроксотоптарындағы анион, натрий мен алмасу, натрий хлорид мен ионит матрицасы, аниондар мен катиондарда матрицасын тіркелген иондарын атап кетуімізге болады. На радикалдардағы радикал анион мен жаңа сутегі мен натрий хлоридін радикал анион мен натрий мұндағы катионды алмасу ретінде сутегі мен хлордың орын алмасу жаңа. Келесі анионды алмасуда да радикал катион мен гидроксы анионда натрий хлорид мен мұнда нәтижесінде көріп отырғанымыздай радикал катион мен хлорид мен OH аниондағы натрий мен орын алмасып тұр. Яғни хлор радикал катион мен OH және натрий мен анионда алмасу. Егер ионит матрицасы анион мен катион матрицасындағы тіркелген иондар. Натрий мен хлордың гидроксотоптарының нәтижесінде түзіліп отыр. Биологиялық материалдан экстракция және сорбция әдісімен оқшаулайтын заттар тобында. Бұл заттарға мысалы құрылыс ретінде ерекшеленетін қышқылдық негізді бейтарап қасиеті бар қосылыстар жатқызылуға болады. Қазіргі кезде токсикалық мәні жоғарыға жататындар мына топтарды атаймыз. Бұл қышқылдық қасиеті бар заттар. Қышқылдық қасиеті бар заттар мысалы органикалық қышқылдар. Бензол, салицил, ацетил, салицил, пикрин қышқылдарын атап кетуімізге болады. Ал барбитураттардың қатарында қышқылдық қасиеті бар барбитураттар. Бұлар барбитал, барбамил, фенобарбитал, этаминал натрий және тағы басқа топтарын атауымызға болады. Бейтарап қасиетті заттар бұл барбитураттарға жатпайтын ұйықтатқыштар, ноксирол, тетриден топтарын жатқызуымызға болады. Жүрек гликозидтерін жатқызуымызға болады. Көп атымды фенолдарды атап кетуімізге болады, оның ішінде гидрохинол, пирагалуды, сосын полинитротумдыларды атауымызға болады. М-динитробензол, динитротолол, тринитротолол. Бұл полинитротумдылар тобындағы бейтарап қасиетті заттарға жатқызуымызға болады. Негізгі қасиетті заттар бұлар алкалоидтар, пиридин және пиперидин тумдылар, мысалға сұйық алкалоидтар көбінесе. Тропан тумдыларының ішіндегі атропин, кокаин және тағы басқа топтарын атауымызға болады. Хинолин, хинин, изохинолин топ опиаттарды айтуға болады. Индолда стрихнин, бруцин, резерпин атауымызға болады. Пурин, кофеин, теобрамин, теофилин атауымызға болады. Ацетилды эфедрин және тағы басқа тумдылары. Негізгі қасиет көрсететін заттар бұлар пиразол тумдылары. Антипирин, анальгин, пиперидин тумдылары, промедол, ароматты топтың амин қышқылдарының тумдылары, навокаин, навокаинамид, фенотиазин тумдылары, бензодиазепин тумдыларының және тағы басқа заттарды ол негізгі қасиет көрсететін заттар қатарына жатқызуымызға болады. Сонымен қатар біз химиотоксикологиялық талдауда қолданатын заттардың ішінде біз кез келген ұлтты заттардың табиғатына, метаболизмне көңіл бөлуіміз қажет. Осы табиғатына байланысты ұшпайтын улар бар бізге. Ұшқышулармен қатар жүретін. Бұл ұшпайтын уларды биологиялық материалдан оқшаулау. Яғни органикалық фазаға енгізгенде олардың ерігіштігі. Иондалған және молекулалық қалпында және молекулалық қалпының сулы және органикалық фазада таралу коэффициентіне байланысты болып келеді. Бұнда молекулалық қалпының таралу коэффициенті сулы және органикалық фазардағы заттың концентрациясы.
концентрациялық қатынасы болып табылады. Тіндік материалды зерттегенде оқшаулау екі сатыдан тұрады. Мында мәйіттің ішкі органдары. Оды қатты фазаны, сулы фазаға ауыстыруымыз қажетті біз бірінші. Жаңа объекттерді алған жағдайда. Оды сулы фазадан органикалық еркішке ауыстырып алуымыз қажетті. Себебі әдіс арнайы осылай жүргізіледі. Биологиялық сұйықтықтарды зерттегенде қан, зәр, суларды алған кезде оқшаулаудың бірінші сатысы қажет емес. Бірден органикалық еркішке экстракцияны жүргіземіз. Осылай жүргізуге болады. Бұл тіндік материалды зерттеген кездегі оқшаулаудың, яғни мәйіттің ішкі органдарын осылай сатылап жүргізу қажетпіз. Бірінші сатыдағы заттарды оқшаулау эффективтігіне әсер ететін факторлар олар қолданылатын экстрагенттегі удың еркіштігі. Себебі бірінші сатыда полярлы еркіштер тұр. Бұл су қолданылады. Ол суда еритін қалыпта болу керек. Бұл иондалған жағдайда болу қажет. Экстрагенттің табиғаты әсер етеді оның саны, уақыты және экстракцияның тезігіне байланысты. Экстрагентке қойылатын негізгі талаптар бұл. Тіндердің жасушаларына оңай енуі, жоғарғы еркіштік қасиет, оға байланысты, селективтілік зерттелетін заттарға байланысты, баласыз заттармен ластануды болдырмау үшін, майлар, ақуыздар, пигменттер және тағы басқа заттарды атауымызға болады. Нысанның майдалану көрсеткіші үлкен рөл атқарады. Еркіштің зерттелетін затқа қол жетімділігі максималды болуы қажет. Майдалану көрсеткіші біз кез келген әдістерде биоматериалдарды сақтап зерттеуге арнайы дайындаймыз. Сол кезде майдалану көрсеткішін біз міндетті түрде көрсетуіміз қажет. Себебі еркіштің зерттелетін затқа қол жетімділігі максималды болуы қажет. Мысалға Васильев әдістерінде 200 грамм биоматериалды бауырды сақтап майдалап дайындаймыз. 100 грамм биоматериал бауырды. Оған 200 миллилитр дистиллинген су және ортасы қышқылдық пашы 2,5 болатындай қымыздық қышқылмен қышқылданған сумен малшындырып қоямыз осы биологиялық материалды. Сол кезде біз 100 грамм биоматериалға 200 миллилитр су, яғни бізде еркіштің зерттелетін затқа қол жетімділігі максималды болу қажет. Осы ережелерді дұрыс сақтауымыз қажет. Оқшаулаудың екінші сатысы сулы еркінген әртүрлі pH ортада сумен араласпайтын органикалық еркішпен экстракциясы арқылы оқшаулауға негізделген заттар. Бұнда екінші сатысы сулы еркінген, яғни pH-ымыз анықтау арқылы жаңалды, біз 2,5-3 болған pH-ы, яғни 4-4,5 болған осы pH-ына байланысты органикалық еркішпен экстракциясы оқшаулауға негізделіп жүргізіледі. Заттарды екі топқа бөлуге болады. Бірі қышқылдық ерітіндіден органикалық еркіштердің экстрагенетін заттар, яғни қышқылдық, бейтарап және әлсіз негізгі қасиеті бар заттар деп айтамыз. Екінші сілтілі ерітіндіден экстрагенетін заттар. Бұл негіздік және әлсіз негізгі қасиеті бар заттар деп айтамыз. Бейтарап иондалмайтын заттар белгілі бір pH ортасының қалыптастыру талап етпейді. Олар органикалық еркіштің көмегімен молекулалық күйде кез келген ортадан экстрагирленеді. Оқшаулаудың жалпы және жеке әдістері. Жеке зерттеу белгілі бір заттар тобына немесе белгілі бір затқа зерттеу жүргізу бұл жеке зерттеу әдісі болып табылады. Мысалға алкалоидтарға, барбитураттарға немесе белгілі бір нақты затқа жеке зерттеу әдістерін жүргізе алады. Ал жеке зерттеу жүргізгенде зерттелетін заттың физика-химиялық қасиеттерін ескере отырып, ол оқшаулау жүргізіледі. Міндетті сот химиялық зерттеуге жататын бірнеше топтарға жалпы зерттеулер жүреді. Мысалға 3 топқа. Бұл жағдайда барлық заттар тобына жалпы оқшаулау әдістерін қолданамыз. Жалпы әдістерге жататындар бұл бірінші қышқылданған этанолмен оқшаулау. Екінші қымыз қышқылмен қышқылданған сумен оқшаулау. Жаңа біз атап кеткенде мында органикалық қышқыл, қымыздық қышқылдар қолданылады. Суға жаңа қымыздық қышқылды араластырып арқылы pH 2,5-3 болған ортада ғана біз осы қышқылданған суды көбіне осы Васильев әдісінде байлығын мәйіттерге жүргізетін әдістер. Бұл жалпы әдістерге жатқызылады. Енді ұстаз отты деген әдіс бар бізде. Бұл ұстаз және отты деген осы екі ғалымның
бірақ жасаған зерттеу жұмыстары нәтижесінде пайда болған айтасыз. Бұл майдаланған жаңа атап кеткен ұсақталған нысандар паш 2-3-ке дейін қымыздық қышқылын қышқылдандырамыз. Этанолмен бір тәулік бойы тұндырып қоямыз. Енді бұл әдісте 500 мл этил спирт. Енді әдістің жаңағы бұл кемшілігі деп тоқталып кетсек те болады. Шығын этил спиртіне 500 мл этил спирті бір әдіске шығындау бойынша бізге кемшілік болып табылады. Спиртті зерттелетін нысанның бетін толық жабатындай етіп аламыз. Спиртті бөлінділерді төгеміз, осыны үш рет қайталаймыз. Спиртті зерттелетін нысанда, яғни беті малшындырылған болып тұру керек, толық жабылған болу керек. Біріктірілген бұнда бөлінділерді 40-50 градусқа дейін қою тұнба түзілгенше буландырамыз. Үстінен абсолютті этанолды ақуыздарды коагуляцияға ұшырағанша тамызамыз. Тұнбаны фильтрлейміз. Осы әдісті ақуызды қосқыштар түгелімен жойылғанша қайталап отырамыз. Фильтратты сол температурада қою тұнба түзілгенше буландырып, және құрамындағы майларды, пигменттерді және шайырды жою үшін ыстық сумен араластырамыз. Бұнда тұнбаны фильтрлейміз. Қышқылдық, бейтарап және әлсіз негізгі қасиеті бар заттарды сулы фильтраттан pH 2 болғанға дейін хлороформмен экстрагирлеу, яғни экстракцияны үш рет жүргіземіз. Органикалық фазаны бөліп алып, буланумен алған бөлімді концентрлеу. Бұл А фракциясы қышқыл бөлімді болып табылады. Фазаларды бұл сулы қабаттың pH 9-10-ға дейін келтіріп, күшті негізгі қасиеті бар заттарды хлороформмен экстрагирлейміз. Экстракцияны үш рет жүргіземіз. Бұнда органикалық фазаны бөліп алу және булану мен концентрлеу Б фракциясы сілтілі бөлінді болып табылады. Әдістің артықшылығы бұл әдіс амбивалент универсальный әдіс деп атауымызға болады. Осы топтарға жататын этанол жақсы еріткіш болып саналынады. Басқа әдістерде жай дистиллин сумен қышқылдан дистиллин сумен болса, бұнда қышқылданған спиртпен жүргізілетін. Яғни бұл әдістің артықшылығын біреу болғанда бізге жақсы еріткіш болып табылатын себебі сосын стасотты әдісі шірген мәйіттерге жүретін 20-30 жыл шірген эксхумация кезінде жалынған мәйіттерге көбінесе зерттелетін әдіс болып табылады. Әдіс бөлімділерді балласты заттарды тазартуға мүмкіндік береді, сондықтан заттарды сулы фазада хлороформмен экстрагирленуде таза эмульсия түзбеген хлороформды бөлімділер береді. Бұл да әдістің артықшылығында. Әдіс 30%-ға дейінгі барбитураттар мен 20-25%-ға дейінгі алкалоидтарды оқшаулауға мүмкіндік береді. Әдістің кемшілігі бұл ұзақтық 8-10 күнге дейін және көп сатылы этаптан жүретіндігі кемшілігі табады. Көп деген жұмысты және материалды талап етеді. Уақытпен бірге материал көп деген жұмыс. Сосын әдіс бізге экономикалық тұрғыдан қымбат болып табады. Себебі бір зерттеуге жаңа стасовка әдісінің бастапқы кезеңінде атап кеткенде 500 метр этанол жұмсалады. Келесі әдіс Васильев әдісі бойынша оқшаулау болып табылады. Майдаланған нысанды қымыздық қышқылмен қышқылдандырылған pH 2-3 болатын суда 2 сағат бойы тұндырамыз. Ұсақталған нысан 100 грамм биоматериал бауы, бүйрек болсын 100 грамм биоматериалға осы қымыз қышқылмен қышқылдандырылған дистиллин суда бастаған. Атап кеткенде 2-3 болатын pH отасы. 2 сағат қана уақыт кетеді. Суды зерттелетін затпен 1:2 қатынасында аламыз. Яғни 100 грамм биоматериалға 200 мл су. Себебі біздің зерттелетін зат судың астында толық малшынып тұру қажет. Сулы бөлімді фильтрлейміз. Қышқылды, бейтарап және әлсіз негізгі қасиеті бар заттарды сулы фильтраттан pH 3 орынға жүрін хлороформмен экстрагирлейміз. Экстракцияны үш рет жүргіземіз. Органикалық фазаны бөліп алып, буланумен алынған бөлімді концентрлеу. А фракциясы қышқыл бөлінеді. Фазаларды бөлінбейтін жаңа қабаттың pH 9-10-ға дейін келетіндей аммиактың ерітілісін қосамыз. Күшті негізгі қасиеті бар заттарды хлороформмен экстрагирлейміз. Ал экстракцияны бұны үш рет жүргізуіміз қажет. Міндетті түрде. Органикалық фазаны бөліп алу және буланумен концентрлеу Б фракциясы сілтілі бөлінді. Бұл енді Васильев әдісінің артықшылығы басқа әдістерден.
аз уақытты қажет етеді. Жаңа жоғарыда атап кеткенде 2-3 қана сағат уақыт. Зерттеуді бір күн ішінде өткізуге болады. Аздаған жұмысты қажет етеді. Керекті материалдар аз қажет етеді. Керекті материал жаңа дистілген су, экономикалық тұрғыдан арзанда болып табылады. Басқа әдістердегі жаңа спирттерге қарамай. 30-40% алкалоидтар бөлінеді. Тиімді және арзан қымбат спирт сумен алмастырылған дейді. Жаңағы атап кеткендей спирт пен қарағанда су бізге тиімді және арзан болып табылады. Ал енді Васильевацтың кемшілігіне келіп тоқталатын болсақ, онда сулы фазада хлороформ мен экстрагерленген тұрақты эмульсиялардың пайда болу әдіс кемшілігіне жатады. Әсіресе шіріген биоматериалдарды зерттегені байқалады. Себебі әдісте бөлімдер тазартып қарастырылмаған. Мен байқап отырғанымыздай кемшілігі жаңа алдында стасотта әдісінде 20-30 жыл шіріген мәйіттер жүргізілетін болса, ал Васильев әдісінде жас алған мәйіттерге жүргізіледі. Сол үшін бұл әдісті шіріген биоматериалдарға зерттеу қарастырылмаған. Бұл әдісі кемшілігі болып табылады. Барбитураттарды сумен оқшаулап алу әдісіне жатқызылады. Осы әдісіміз алу әдісі бұл майдаланған нысанда 20% натрий гидроксидімен сілтілген pH-ы 12 болатын суда 30 минут тұрамыз. Натрий вольфраматына қанықтыру арқылы сулы бөлінген ақуыздарды тазарту ерітіндіні фильтрлейді. Күкірт қышқылы мен pH-ы 2-ге дейін қышқылдандырған оны диэтил эфирмен экстрагерлейді. Эфирлі бөлінгені буландыру арқылы концентрлейміз. Бұдан күкірт қышқылы, яғни pH 2-ге дейін қышқалдандырған диэтил эфирмен экстрагерлеу арқылы осы түзілген эфирлі бөлінгені буландырып арқылы концентрлейміз. Барбитураттың түріне байланысты бұл шығым 50% мен 90% арасын құрайды. Ақуыздардан тазартатындықтан әдіс таза бөлінгілер береді. Сол себепті келесі зерттеулердің сапасын арттырады. Кемшілігі ақуыздармен бірге барбитураттарда тұнады. Сондықтан соңғы модификацияда күкірт қышқылы натрий гидросульфатына ауыстырамыз. Келесі әдіс Крамаренко әдісі. Бұл алкалоидтарды күкірт қышқылы мен қышқылдарға сумен оқшаулау әдісі деп аталады. Майдаланған ұсақталған нысанды 20% күкірт қышқылы мен қышқылдандырылған pH 2-3 болатын суда 2 сағат бойы тұндырамыз. 20% күкірт қышқылдандырамыз. Суды зерттелетін затпен 1:2 қатынасында аламыз. Жоғарыда атап кеткендей Васильев әдісі сияқты бұнда да 100 грамм биоматериалға 200 мл суды аламыз. Сулы бөлінгенді фильтрлейміз. Операцияны 2 рет қайталаймыз. Сулы бөлінді аммоний сульфатымен қанықтырамыз. 1 сағатқа қалдырып қалған тұнбаны фильтрациядан өткізу арқылы ақуызды қосылыстардан тазартамыз. Фильтраттарды майлардан, шайырдан, пигменттерден тазарту үшін эфирмен экстракция жүргіземіз. Эфирлі бөлімдерін тастайды. Сулы бөлімді 20% сілтілеп және негіздік қасиеті бар заттарды pH 9-10 болатын хлороформмен экстрагерлеп 3 рет органикалық фазаны бөліп алу, буландыру арқылы концентрленген бөлімдерін бөліп алып жүргіземіз. Міне байқап отырғанымызда бұл негізгі қасиеті бар заттарда pH ортасы 9 және 10 болу керек. pH-ын міндетті түрде зерттеу жұмыстарын жүргізген жағдайда біз ережеге сәйкес нақты осы pH-қа тең болғанға кезде ғана жүргіземіз. Әдіс тез жүреді. Артықшылығы бөлінгілерді экстрактивті заттардан жақсы тазартатын. Яғни атап кеткенде артықшылығы бұл қоспалардан заттарды жақсы тазартады, сосын уақыт үнемдейді деді Крамаренко әдісінде. Сосын күкірт қышқылдың қатысында ерекшелігі күкірт қышқылдың қатысында жүргізіледі. Аспирин салицил қышқылы. Бұл аспирин асқазан мен тікшекте жақсы сіңіріледі. Диацетилденеді. Қан плазмасына 24-48 сағат ішінде зәрмен 80% шығарылады. Биожеткіліктілігі ішке қабылығына 38%, плазма ақуыздармен байланысу дәрежесі 49-50%-ға дейін ақуыздармен байланысу дәрежесі жоғары болып табылады. Өлімге алып келетін дозасы 30-40 грамм. Ал балаларда 10 граммға дейінгі металлдық доза көрсетіп жатыр. Қандағы токсикалық концентрациясы 150 мен 300 миллиграмм литр. Өлімге алып келетін 500 миллиграмм литр. Таңдамалы психотропты, гематотоксикалық,
Енді клиникалық белгілермен диагностикасы қозу, эйфория, бас айналу, құлақтағы дыбыс, естудің төмендеуі, көрудің нашарлығы, перифериялық сезімдердің дамуы, осындай клиникалық көріністер орын алып жатады. Саяси қышқылының биотрансформациясы өнімдеріне бұл 2-5 дигидроксибензол қышқылы, 2-3 дигидроксибензол қышқылы, 2-3-5 тригидроксибензол қышқылы, салицил қышқылының глюкурамидтері, салицил қышқылының глицемия бірігуі, аспирин организмде дәл осындай метаболиттер бере алады. Сол үшін біз химиотоксикологиялық зерттеу жұмыстарын жүргізген жағдайда дәрілік отты заттармен уланғандығына бағытталған талдау жүргізсек, салицил қышқылымен анықтау жұмыстарын жүргізген кезде осы оның метаболизмдеріне, табиғатына дәрілік заттар біз көп көңіл бөлуіміз керек. Сонда аспирин организмге де дәл осындай метаболиттер бере алады. Біз шатастырып алмауымыз қажетпіз. Биологиялық сұйықтықтарда салицил қышқылын алдын ала сынама жасалды. Френдлер реактивінен жүрді. Қолдану арқылы жүргізетін зәрдің 1 мл-ге 2-3 тамшы тринитрат реактивін қосамыз. Көпір түсінің пайда болуы зәрдің құрамында салицил қышқыл немесе аспириннің бар екендігін көрсетеді. Тринитрат реактиві бұл сынап эквивалентті хлоридінің 4 грамм қыздыра отырып 85 мл суда ерітеміз. Ерітіндіні суытамыз. 12 мл бір нормалды тұз қышқыл ерітіндісіне және 4 грамм темір үшполент нитратына қосады. Темір нитраты ерген соң сұйықтық көлемі сумен 100 мл-ге дейін жеткіземіз. Бұл клиникалық реактивімен жүргізіледі. Бұл енді биологиялық сұйықтықтардың салицил қышқылын алдын ала жасалған сынама әдістер. Сапалық талдау. Трибромфенолдың түзілу реакциясы ақтың бар. Реакцияның сезімталдығы жоғары, бірақ спецификалық емес және теріс сот-химиялық мәні бар. Темір шықларидімен реакция 2-3 тамшы. Этанол қосқанда жойылмайтын көп күлгін түсті бояу. Метил салицилатының түзілу реакциясы салицил қышқылына метил эфирінің өзіне тән иісі. Аурин бояуының түзілу реакциясы қызыл түстің пайда болуы. Ол сапалық анықтау кезінде пайда болатын түзілу реакциялары. Мүнемінде көрсетілген бромдау реакциясында. Сутекті бронның көміртегі оксидін түзілуі, темір хлоридіне, ферум хлоридіне түзілуі, темір хлориді, және метанол мен күкірт қышқылының қатысында температура қыздығы арқылы жүргізген жағдайда бөлек судың түзілуі, бөлек судың түзілуі, және күкірт қышқылымен судың қатысында жүргізген жағдайда. Сандық анықтау ол триметрия, алкалиметрия, яғни спиртті ортада фенолфталин қатысында натрий гидроксиеритінің кетірілуі немесе бромотометриялық анықталады. 0,15 моль на литр натрий гидроксидінің ерітіндісінде салицил қышқылының жұтылу максимумы 300 нанометр толқын ұзындығында анықталады. Бұл сандық анықтау кезіндегі мәліметтерге тұратын болса. Барбитураттар. Бұл жалпы сот химиялық талдау жасағанда бұл топ заттарында міндетті түрде сот химиялық зерттеу жасау керек. Денсаулық сақтау министрлігінің приказы кеңес одағы кезінде 1021-1275 жылы. Қазіргі таңда осы топқа жататын 2500-ге дейін жуық әртүрлі заттар синтезделген. Олардың 60-тан астамы медицинада қолданылады. Біздің елде осы топқа жататын 11 препарат қолданылады. Улануларды емдейтін мамандандырылған орталықтардың науқастарының 10-15% барбитураттармен уланған науқастар болып табылады. Коматозы күйдің дамуымен жүретін ауыр уланулар кезінде летальды жағдайда 10-15% құрайды. Барбитур қышқылының туындыларының токсикологиялық мәні. Барбитураттар бұл жоғары фармакологиялық активтілікке ие. Сол үшін олардың артық дозасы әртүрлі асқынулар тудыруы мүмкін және өлімге алып келуі мүмкін. Тұрғындарға қол жетімді себебі медицина тәжірибесінде орталық жүйке жүйесіне тежегіш әсер ететін арқылы ұйықтатқыш, седативті, тырыс суларға судырыққа қарсы наркозға арналған заттар ретінде кеңінен қолданылады. Сол орталық жүйке жүйесіне ауыратын эпилепсия ауруларына шалдыққан науқастарға осы барбитураттар ұсынылады. Ұзақ уақыт қолданғанда препараттар әуестік пристрастия дейміз ғой және үйреніп кетуі мүмкін, осындай үйреншікті шақтарын
барбитурлик токсикоманияны шақырады. Сондай барбитурманияның негізгі симптомдары бұл терапевтикалық дозалардың ұйықтатқыш әсер көрсетпеуі, ұйықтатқыш дозаны көбейту қажеттілігі, ұйқының бұзылуы, барбитураттарды қабылдамаған кезде психикалық жайсыздық, дискомфорттың пайда болуы, әрдайым қабылдау қажеттілігі барбитураттарды таңғы күндізгі қабылдау кездерінде болуы, бір реттік дозаны 0.14-0.16 граммға дейін көбейткенде байқалатын барбитураттардың тонизирлейтін немесе эйфориялық әсерімен танысуы. Бұл барбитураттардың негізгі симптомдары болып табылады. Барбитураттар асқазан ішек жолынан тез сіңіріледі. Өлім дозасы әр препараттың шамамен 10 терапевтикалық бір реттік дозасы болып табылады. Барбитураттарды жиі қолдану кезінде бұл кумуляция байқалады. Ең көп концентрациялы бұл бауырда, бүйректерде, көкбауырда, ми тіндерінде анықталынады. Барбитур қышқылының туындылары фармакологиялық әсер бойынша былай бөлінеді. Ұзақ әсер ететін препараттар бұл 8-12 сағат. Фенобарбитал, барбитал, барбитал натрий. Әсер ету ұзақтығы орташа барбитураттар бар. 6-8 сағат әсер ететін барбамин, этаминал натрий. Әсер ету ұзақтығы қысқа барбитураттар бар. 4-6 сағат гексабарбитал топтарын атып кетуімізге болады. Барбитураттар бұл барбитур сақинасының құрылысы. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бұнда екінші орында бізден берілген көміртегі атында ауысу және бірінші орында күкірт атымын ауысына көтімізге болады. Әсер ете ұзақтығына қысқартуға мүмкіндік береді, бірақ тырысу белсенділігін және қозу жүрегін арттырады. Байланысты бірінші, екінші жағдайда. Бүйрек тізбектегі бесінші орында бүйрек тізбекте келтірген көміртегі атымдарымен көрсетілген атымдарының санының артуы агент күшін арттырады. Фенил тобын тікелей алмастырып тырысуға қарсы әсердің пайда болуының тетігін тигізеді. Келесі барбитуратты бұл барбитал С2H5 радикалмен, С6H5 фенобарбитал, барбамин топтарын, этаминал натрий топтарын атап кетуге болады. Ең көп концентрация бұл бауырда, бүйректе, көкбауырда, қанда және мида байқалынады. Қазіргі кезде осы топ препараттарына әуестік туындайтын және ішімдікпен, опиаттармен, беладона, алкалоидтармен, психотропты заттармен бірге қабылдағанда синергизм туындайтыны белгілі болып анықталынды. Метаболизмнің негізгі жолдары. Көміртек атомдарының орын басушыларының әрі қарай аз мөлшерде глюкогенттерге түрленіп, спирттер, фенолдар, кетондар және карбон қышқылдарын түзеті отыруы, N-алкилді топтардың дезалкилденуі, тиобарбитураттардың S2 тобының дисульфирленуі, N1 және S6 атомдар арасында барбитур сақинасының ашылуы. Бұл метаболизмнің негізгі жолдары болып табылады. Оқшаулау. Тотықтырыш қасиеті бар заттар ойлап табылған жалпы және жеке әдістермен жүргізіледі. Тазалау үшін сублимация, экстракция және реэкстракция, хроматография әдістерін қолданылады. Барбитур кіслеке, шаш және тері арқылы бөлінеді. Енді барбитураттардың бұл көп жинақталатын жері шаш, тері, кіслеке арқылы бөлінетінін атап кетуімізге болады. Барбитураттардың таутомериясы орта pH-ына байланысты барбитуратта бірнеше таутомерлі формулада болмады. pH-ы 2 болғанда лактамды имидті, pH-ы 10-ға тең болған жағдайда лактимді моноимидиолды, pH-ы 13-ке тең болғанда дилактимді димидиолды. Бұл барбитураттардың таутомериясы. Химиялық әдістер. Барбитураттар ауыр металл тұздарымен боялған қосылыстар түзе алады. Кобальт тұздарымен аммиакты ортада, пари реакциясы құрамында, кобальтат, гекса, амина кобальтат, парине комплексті түзілер түзіледі, бари гидрокса, гекса, амина кобальтат, қызыл күлгін түсті түзіледі. Мұс тұздарымен сілтілік ортада периген қатысында қызыл күлгін түсті комплекс түзіледі. Тиобарбитураттар жасыл түсті тұнба түзіледі, цикке реакциясын атамызға болады. Сынап тұздармен бұл қышқылды ортада комплексті түзілген ақтың басы түзіледі. Бұл реакция барбитураттарды пластинкада жақа қабатты хроматография әдісімен анықтау үшін қолданылады. Жартылай мөлдір фонда ақтақтар пайда болады.
дифенил карбазон, ДФК, барбитураттар көк күлгінске байылған комплексті қосылыстар түзеді. Реакция барбитуратта хроматограммада анықтау үшін кейін қолданады. Оны сезімталдығы 0,15 мкг-ға дейін жетеді. Ал муриксидті сынамада ол қышқылды ортада тотықтырғыштармен барбитур қышқылының туындылары алоксан және диалог қышқылының туындыларының қоспасын түзеді. Осы қоспаға аммиакты қосқанда муриксид күлгін бояу түзеді. 6-жы радаминімен реакция. 6-жы радамині барбитураттар тұздармен барбамил, этаминол, натрий. Әрекеттескен 4 хлор көміртегімен экстракцияланатын боялған ионды ассоциаттар түседі. Барбитураттардың тұздары бар болса, онда 4 хлор көміртег қабаты ашық қызыл-сары немесе қызыл-сары түске боялады. Микрокристаллоскопиялық талдау. Бұл барбитураттардың қышқылды формасын түзеді. Құрғақ қалдыққа концентрлі күкірт қышқыл қосылады. Азот атомдарының протондалуының арқасында барбитураттардың күкірт қышқылында ерекше формасы түзеледі. Қышқылды сумен сұйылтқаннан кейін әр барбитурат бұтан қышқылды формадағы кристалл тұмбала түзеледі. Бұл микрокристалоскопиялық талдау негізінде жүргізіледі. Хлорцинкиотпен реакцияда боялған тән тұмбаларды береді. Ол барбитал, этаминал және барбамил, темір йодидті комплексті түзбен реакция. Спецификалық пішінді боялған кристалдар түзеді. Фенобарбитал, барбамил және этаминал. Мыс йодидті комплексті түзбен реакция. Бұл барбамил және этаминал өздеріне тән кристалдар береді. Міне, мұнда реакция теңдеулерінде көрсетілген. Муриксид сынамасымен, темір сульфатымен, натрий нитритімен, аммоний хлоридімен. ЖХ қабатты хроматография. Барбитураттарды бөлу және идентификациялау үшін хлороформ N бутаны 25% аммиак 70 мл хлороформ, 40 мл N бутаны 25% аммиак 5 мл. Осы еркіштердің қоспасы жеке хроматографиялық жүйе болып табылады. Хроматограммада заттарды детекторлеу үшін сынап сульфаты және дифенил карбазон ерітінділері қолданады. Барбитураттарды көк күлгін түсті дақтардың пайда болуының арқасында анықтайды. Ультракүлгін аймақтағы спектрофотометрия әдісі. Эмитті қалыптағы барбитураттар pH 2-ге тең. Спектрдің ультракүлгін аймағында жұтпайды, себебі түйіндес қосарланған байланысты жүйесінің жоқ болуы. Имидолды қалыпты барбитураттарда pH түйіндес жүйесі бар және лямбода максимум 240 нанометрге өзіне тән жұтуы бар болып табылады. Барбитураттардың димидолды қалпына бұл лямбода максимум 255 пен 260 нанометрге өзіне тән жұтуы бар болып табылады. Барбитураттарды сандық анықтау. Сандық анықтауда спектрофотометриялық әдіспен ультракүлгін аймақта жұтылу жолағы бұнда лямбода максимум 260 нанометрге дейін анықтауға болады. Сонымен қатар газ сұйық хроматография және жоғарғы эффективті сұйық хроматография әдістерімен де анықтайды. Пиразол туындылары антипирен, анальген. Бұл қатарға жататын препараттар есірткі емес анальгетиктер тобына жатады. Терапевтикалық дозаларды анальгетикалық қабынуға қарсы және қызуды басатын әсер көрсетеді. Осы препараттардың әсеріне токсикалық дозаларды мидың қыртысы және қыртысы асты орталықтары қозады. Миелотоксикалық әсер көрсетеді. Кейбір жағдайларда апластикалық анемия шақырады. Организмге енгізудің кез келген жолында тез сіңіріледі. Оның іздері енгізгеннен кейін 10 және 20 минуттан кейін зерде анықталынады. Міне, мұнда аналогия көрсетілген. Бір фенил. Міне, мұнда бір фенил. 2-3 диметил. Аминопиразолон, 5 метан, сульфанат, натрий. Антипирен, барфенил, 2-3 диметил, пиразолон, 5. Уланудың белгілері. Қозу жағдайы, бұнда тұрысулар, судырги, ұйқыздық, сандырақта, кома, локсу, құсу, қызылшаға сәкес, тері өкпелері, конъюнктивит, ринит, стоматит, жүрек қан тамырлық жеткіліксіздік уланудың негізгі белгілері болып табылады. Жедел жәрдем жасаған жағдайда ол физикалық және психикалық тыныштық керек. Сүтті сұйықтарды өнімдерді көп мөлшерде ішу, белсенділерге көмір немесе магний оксиді қосылған көп мөлшердегі сумен асқазанды шаю, антидоттар болып фолий қышқылы және метил урацил
тиана кабаламин болуп табылат. Бул топ препараттарына инфракызыл жана ультрапулгун аймактарында жылуу тән. Мисалга мына ультрапулгун спектрлер эки максимумга ээ болуп табылат. 230 менен 245 нанометрдин жана 265 менен 275 нанометрдин аралыктарында болсо, бул касиет идентификация жана сандык аныктоо үчүн колдонулат. Пиразолон туындыларына әлсіз байқалатын негіздік орталық бар. Екінші орындағы гетероатом, карбонил тобы атомының және фенил радикалының әсерінен бірінші орындағы азот атомы негіздік қасиеттер көрсетпейді. Антиперен, пиразолдың барлық туындыларына қарағанда тотықсыздандырыш қасиеттері жоқ және тотықпайды. Төртінші орындағы жылжымалы сутектің арқасында сапалы және сандық анықтауда қолданатын орын басу реакциясына түседі. Сонымен қоса антиперинді комплекс түзу қабілеті ерекшеленеді. Антиперинді идентификациялау келесі. Темір хлориді ерітіндісімен реакциясы нәтижесінде ферипин комплексі түзіледі, қарқынды қызыл бояудың пайда болады. Қышқылды ортада натрий никелдің ерітіндісімен әрекеттескенде нитро азо антиперинді түзіледі, тұрақты изомолтты жасыл бояудың пайда болады. Міне реакция теңдеулері арқылы көрсетілген темір хлоридінің шкаленті азот қышқылының қатынасында. Антиперинің негізгі метаболиті 4 гидрокси антиперин болып табылады. Шамамен 5% өзгермеген күйінде бөлінеді, ал глюкурон қышқылымен тез арада байланысса да сол үшін қан плазмасында анықталмайды. Анаргиннің идентификациясы минералды қышқылдармен қыздырады. Күкірт диоксиді және формальдегид бөлінеді. Оларды иісі арқылы анықтайды. Егер реакция күкірт және салицил қышқылдар қатысында жүргізсе, онда бөлінген формальдегидтің арқасында қарқынды қызыл түсі бар аурин бояуы түзіледі. Ксантин туындылары медицина тәжірибесінде алкалоидтар болып табылады. Кофеин, теобромин және теофилин қолданады. Кофеин шай жапырақтарына 5%-ға дейін және кофе дәндерінде 1,5%-ға дейін. Басқа да кейбір өсімдіктерде бар. Шай жапырақтарында сонымен қатар теофилин, ал какао бұршақтарында теобромин бар. Бұл ксантин туындыларын жатқызады. Кофеин орталық жүйке жүйесіне таңдамалы әсер етеді. Ең бірінші кезекте бас ми қыртысында кумуляциялық қасиеттер көрсетпейді. Асқазан ішек жолында тез сіңіріледі. Организмде деметилген зәрмен метаболиттер түрінде 10% өзгермеген түрінде бөлінеді, тез шығарылады. Өлім дозасы 20 граммға шейін, бірақ үлкен индивидуалды ерекшеліктер бар болып табылады. Таңдамалы токсикалық әсері бар. Психотропты нейротоксикалық судорожный дейміз ба? Осы таңдамалы токсикалық әсерлерінде. Клиникалық белгілері және диагностикасында бұл құлақтағы шуылдың пайда болуы, басты майналы, оқсу, құсу, дене температурасының жоғарылауы, жүректің қағуы және передозировка кезінде әсіресе ішке қабылдау кезінде клоника, тоникалық тырысулар, суды ұстамасы және артериалдық қысымның төмендеуі болуы мүмкін. Екі сақинадан тұратын ацикулды жүйені құрайды. Пиримидинді А және имидазолды В сақиналарды. Оларда көміртегінің екі атомы ортақ болып табылады. Нерселер реактивіне қыздырғанда бұл қызыл қоңыр тұнба пайда болады. Кофеинді анықтау үшін мурексид түзілу реакциясын, алкалоидтарды топтық тұндыру реакцияларын физикалық химиялық әдістері бұл ультракүлгін инфрақызыл спектроскопияны және жұқа қабаттағы хроматографияны және тағы басқа қолданады. Ал сандық анықтау кезінде салмақтық және калориметриялық әдістер. Міне реакция теңдеуінде көрсетілген мұнда.